8-ші бапта Қазақстан Республикасының табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы міндеттері. Қазақстан Республикасының азаматтары табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар және азаматтарды қорғау, қоршаған орта мен шаруашылық жүргізуші объектілерді, оларды қорғау саласындағы заңдарын сақтауға, төтенше жағдайлардың пайда болуына әкеп соқтыру мүмкін авария, зілзала және апат жағдайында тиісті органдарды хабар етуге. Тұрмыста күнделікті еңбек, шаруашылық қызметіне, қауіпсіздік шараларын сақтауға, төтенше жағдайлардың пайда болуына әкеп соқтыруы мүмкін өндірістік және технологиялық тәртіптің қауіпсіздік талаптардың бұзылуына жол бермеуге. Азаматтық қорғаныс дабылдарын төтенше жағдайлардың пайда болу қаупі төнген немесе оларды пайда болған жерде жүргізіп, тұтынудың белгіленген ережелері мен іс-қимыл тәртібін білуге. Негізін қорғану әдістерін зардап шеккендерге алғашқы медициналық жәрдем көрсету тәсілдерін ұжымдық және жеке қорғану құралдарын пайдалану дәрежелерін үйренуге өздерінің осы білімі мен практикалық дағдыларын ұдайы жетілдіріп отыруға. Төтенше жағдайларды жою жөнінде өткізілетін оқу-жаттығуларға қатысуға, халықты қоршаған ортаны және шаруашылық жүргізуші объектілерді қорғау құралдарын ұқыпты қарауға міндетті. 9-ші бапта. Шетелдік азаматтар мен азаматтығы жоқ адамдардың табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы құқықтары мен міндеттері. Шетелдік азаматтар, азаматтығы жоқ адамдар табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар саласында, егер конституция заңдарында және Қазақстан Республикасында бекіткен халықаралық шарттарда өзгеше көзделмесе, Қазақстан Республикасының азаматтары үшін белгіленген құқықтарды пайдаланып міндеттері атқарады. 9-ші дәріс. Мемлекеттік органдардың табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы құзыреті. 10-ші бап және 11-ші бап осы дәрісте қарастырылған. 10-ші бап. Қазақстан Республикасы үкіметінің табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы құзыреті. Қазақстан Республикасының үкіметі табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында бір тұтас мемлекеттік саясаттың негізгі бағыттарын, оның жүзеге асыруының стратегиялық және тактикалық шараларын әзірлейді. Орталық және жергілікті атқару органдарының қызметіне басшылық жасайды. Халықты, табиғи ортаны және шаруашылық жұмысшы объектілерді төтенше жағдайлардан қорғаудың жай-күйі туралы мемлекеттік баяндамаларды қарайды және бекітеді. Уәкілетті органдар туралы ережені бекітеді. Техникалық регламенттерді бекітеді. Төтенше жағдайлар жөніндегі ведомстволық мемлекеттік комиссиялар құрып, олар туралы ережелерді бекітеді. Төтенше жағдайлардың сыныпталуын белгілейді. Жағдайды қадағалау, бақылау және төтенше жағдайларды болжау қызметін, шұғыл медициналық жәрдемді, авариялық құтқару қызметін төтенше жағдайлар жөніндегі республикалық автоматтандырылған ақпараттық басқару жүйесін ұйымдастырады. Төтенше жағдайлар саласындағы хабар ету, білімін насихаттау,
халықты және мамандарды оқытып үйрету тәртібін белгілейді. Төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі мемлекеттік сараптама, мемлекеттік бақылауды ұйымдастырады. Олардың қызметінің және төтенше жағдайлар саласындағы мемлекеттік есеп жүргізудің тәртібін белгілейді. Төтенше жағдай алдын алу, оларды жою жөніндегі шараларды қаржыландыру, мемлекеттік резервтерді, материалдық, техникалық, азық-түлік, медициналық және басқа ресурстарды қорларды жасау тәртібін белгілейді. Бұл қорлар төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жоюға бөлінеді. Төтенше жағдайларды жою үшін Қазақстан Республикасының үкіметінің резервіне қаражат бөлінеді. Табиғи және техногенді сипаттағы жаһандық төтенше жағдайлардың зардабын жою туралы шешім қабылдайды. Төтенше жағдайлардың салдарынан зардап шеккен адамдар, азаматтар мен қызметкерлердің әлеуметтік қамтамасыз ету жүйесі ережесін, азаматтардың денсаулығы мен мүлкіне, қоршаған ортаға шаруашылық жүргізу объектілерінге келтірілген залалды өтелу тәртібі Қазақстан Республикасы аумағындағы төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі халықтық ынтымақтастықты жүзеге асырып, шетелдік ұйымдар мен азаматтардың қызмет тәртібін белгілейді. Авариялық құтқару қызметтерін, соның ішінде тағы да басқа қызмет құрады. Өзіне Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдары мен және Қазақстан Республикасының президенттерінің актілерімен жүктелген өзге де функциялар орындайды. 11-ші бап. Уәкілетті органның құзыреті. Уәкілетті орган орталық және жергілікті атқарушы органдар мен ғылыми ұйымдардың табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы жұмыс үйлесімдіріледі. Табиғи регламенттерді қоспағанда нормативтік құқықтық актілерді бекітеді. Немесе келесі де төтенше жағдайлар саласында мемлекеттік есеп жүргізеді. Халықты, қоршаған орта мен шаруашылық жүргізуші объектілер төтенше жағдайлардан қорғаудың жай-күйі туралы мемлекеттік баяндамалар дайындайды және Қазақстан Республикасының үкіметінің қарауына енгізіледі. Азаматтық қорғаныс күштерінің төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі шаралар қатысуына, өз қарамағындағы жағдайына қадағалайтын, бақылайтын және болжайтын қызметтерге төтенше жағдайлар жөніндегі республикалық автоматтандырылған ақпараттық басқару жүйесіндегі басшылық етеді. Мемлекеттік өртке қарсы қызмет орындарындағы басшылық ететін өрттердің алдын алу және оларды жою жөніндегі шаралар үйлестіріледі. Төтенше жағдайлар жөніндегі мемлекеттік сараптамаға басшылық ететін және қажет болған жағдайда халықаралық сараптама ұйымдарын тарата отырып, тәуелсіз сараптама ұйымдастырады. Төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөнінде мемлекеттік бақылауды жүзеге асырады. Төтенше жағдайларды жою кезінде құтқару жұмыстары жүргізу жөніндегі қызметтерді жүзеге асыратын субъектілерді аттестациялаудан өткізеді. Мемлекеттік органдарда, ұйымдар мен азаматтарға және табиғи техногенді сипаттарға төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі міндетті күштер бар нұсқамалар береді. Төтенше жағдайлардың пайда болуына әкеп соққан аварияны
зілзала мен апатты тексеру үсін ұйымдастыруды, материалдарды белгіленген тәртіппен лауазымды адамдарды, азаматтар мен ұйымдарды жауапқа тартуға береді. Халықты, ұйымдарды, қажетті қауіпсіздік төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі шаралар туралы хабар етеді. Қазақстан Республикасының үкіметінің шешімдері бойынша аймақтық және барынша ауқымды төтенше жағдайларды жоюға тікелей басшылық ету жүзеге асырылады. Төтенше жағдайдың жою кезінде қолданып жүрген заңдарға сәйкес ұйымдардың материалдық техникалық ресурстарын жұмылдырады. Халықаралық ынтымақтастықты жүзеге асырады. Шетелдік ұйымдар мен азаматтардың Қазақстан Республикасы аумағында төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі қызметтен қамтамасыз ететін ізгілікті шараларын өткізу ұйымдастырады. Авариялық құтқару қызметтерінің оның ішінде жасақталған азаматтық қорғаныс іс-қимылын қамтамасыз етеді. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар аймағындағы зардаптар шеккендер, оның ішінде авариялық құтқару қызметкерлерінің қызметкерлеріне шұғыл медициналық көмек көрсетіледі. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында техникалық регламенттерді әзірлейді. Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік бақылау және қадағалау туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес міндетті ведомстволық есептемеліктің тексеру парақтарының нысандарын, тәуекел дәрежесін бағалау өлшемдерін тексеру жүргізудің жарты жылдық жоспарын әзірлейді және бекітеді. Осы заңда Қазақстан Республикасының өзге де заңдарында Қазақстан Республикасының президенті және Қазақстан Республикасының үкіметінің актілерінде көзделген өзге де өкілеттік жүзеге асырылады. 9-шы дәріс. Мемлекеттік органдар табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында құзыреті. Оған 12-ші бап және 13-ші бап жатады. 12-ші бапта орталық мемлекеттік органдардың табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы құзыреті. Орталық мемлекеттік органдар өз құзыреті шегінде. 4-ші төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі шаралар ұйымдастырады. Төтенше жағдайлар саласындағы нормативтерді, стандарттар мен ережелерді бекітеді. Немесе келесіде мемлекеттік есеп жүргізуде оның деректерін уәкілетті органға табыс етеді. Техникалық регламенттерін әзірлейді және оларды әзірлеуге қатысады. Төтенше жағдайлар жөніндегі салалық комиссиялар құрады және оларды жұмысын қамтамасыз ету жүзеге асырады. Өз қарамағындағы жағдайда қадағалайтын, бақылайтын және төтенше жағдайларды болжайтын қызметтерге басшылық етеді. Салалық қызметтік сараптама жүргізеді. Төтенше жағдайлар саласында ғылыми зерттеулер, білімді насихаттау, халықты және мамандарды оқытып үйрету ісін ұйымдастырады. Салалық мемлекеттік бақылауды ұйымдастырады, өз міндеттеріне сәйкес жергілікті атқару органдарға, ұйымдар мен азаматтарға нұсқамалары береді. Төтенше жағдайлардың пайда болуына әкеп соққан аварияны, зілзала мен апатты тексеруге қатысады. Лауазымды адамдарды, азаматтар мен ұйымдарды белгіленген тәртіппен жауапқа тартады. Төтенше жағдайлар саласындағы халықаралық ынтымақтастықты қатысады.
осы заңда Қазақстан Республикасының өзге де заңдарына, Қазақстан Республикасының президентінің және Қазақстан Республикасының үкіметінің акттерінде көзделген өзде де өкілікті өкілеттерді жүзеге асырады. 13-ші бап. Облыстардың республикалық маңызы бар халқының астынан жергілікті өкілетті және атқарушы органдардың табиғи техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы құзыреті. Жергілікті өкілетті және атқарушы органдар тиісті ауқымдағы табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар алдын алу мен оларды жою үшін жауапты болады. Облыстардың республикалық маңызы бар қаланың, астананың және аудандардың облыстық маңызы бар қалалардың жергілікті өкілі органдар тиісті ведомстволық бағынысты аумақтық табиғи және техногенді сипатта төтенше жағдайлар саласында жергілікті атқару органдары мен ұйымдар басшылардың төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі шаралар туралы есептер таңдайды. Төтенше жағдайлардың алдын алуға және оларды жоюға қатысты бөлінгенде көзделмеген шығыстарды қаржыландыру үшін жергілікті атқарушы орган жергілікті бюджет құрамындағы резервінің көлемі туралы сондай-ақ материалдық техникалық, азық түлік медициналық және басқа ресурстардың жергілікті қорының құру туралы шешім қабылдайды. Төтенше жағдайлар пайда болған кезде қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздік қамтамасыз ету, олардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі міндетті ережелерін қабылдауға құқылы, оларды бұзғаны үшін әкімшілік жауаптылық көзделеді. Міндетті ережелер Қазақстан Республикасының заңдарына қайшы келмеуге тиісті және дереу күшіне енеді. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес азаматтардың құқықтары мен заңды мүдделерін қамтамасыз ету жөніндегі өзге де өкілеттерді жүзеге асырады. Облыстардың республикалық маңызы бар қаланың, астананың және аудандардың облыстық маңызы бар қалалардың жергілікті атқарушы органдары табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында құзыретті шегінде уәкілетті органның аумақтық орындарымен бірлесіп жергілікті аумақтағы төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөніндегі. Оның ішінде мүлікті реквизициялау жөніндегі іс-шараларды мемлекеттік мүліктік туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес орындау ұйымдастырады. Төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөніндегі комиссияларды құрады. Және олардың құрамын айқындайды. Жергілікті атқарушы органдардың басшылары төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою жөніндегі комиссиялардың төрағалары болып, ал уәкілетті органдардың аумақтық органдарының басшылары комиссия төрағаларының орынбасарлары болып табылады. Бюджет қаражаты болған кезде уәкілетті орган бекіткен тізбеге сәйкес уәкілетті органның аумақтық органдарының ведомстволық бағынысты мемлекеттік мекемелерін материалдық техникалық жарақтандыруда жарақаттандырылу сондай-ақ үйлер мен ғимараттарды салуда олардың реконструкциялық және жөндеу уәкілетті органдар жәрдемдесуге құқылы.
Қазақстан Республикасы аумағында жергілікті өзін-өзі басқару органдарын табиғи техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою ісіне қатысуына жол беріледі. Бұл халықтың жергілікті мәні бар мәселелерді дербес шешуін қамтамасыз етеді. Қош сау болыңыздар, дәріс аяқталды. Қайырлы күн, дәріс 10-шы. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу. Яғни бүгінгі дәрісте 14-ші, 15-ші, 16-ші, 17-ші, 18-ші баптарды қарастырамыз. 14-ші бап. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу жөніндегі шаралар туралы айтылған. Яғни табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу жөніндегі шараларға мыналар жатады. Бірінші, табиғи зерттеулер, жағдайды қадағалау, бақылау, төтенше жағдайлардың пайда болуына әкеп соғуы мүмкін аварияны, зілзала мен апатты болжау, және олардың қауіпті туралы хабарлау. Екінші, төтенше жағдайлардың саласындағы білімді насихаттау, халықты және мамандарды үйретіп, оқытып, үйретіп, қорғану шараларын жасау. Келесі үшіншісі, табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы техникалық регламенттерге талдау жасалады. 15-ші бапта. Ғылыми зерттеулер жағдайды қадағалау, бағалау және табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайларды болжау. Табиғи және техногенді сипаттағы жағдайлар саласындағы ғылыми зерттеулердің негізіне міндетті мониторинг әдістерін әзірлеу мен төтенше жағдайлардың деректері банкін жасау, төтенше жағдайларды болжау, алдын алу әдістерін, бақылау шаралары мен қорғану құралдарын, оларды болжау, зардаптарына баға беру, олардың алдын алу мен оларды жою жөніндегі нысаналы және ғылыми техникалық бағдарламаларды әзірлеу кіреді. Жағдайды қадағалау, бақылау мен табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайларды болжау қызметі. Оларға сейсмологиялық қызмет, сел жүретін хабарлау, радиациялық қауіпсіздікті бақылау жүйелері және басқалар жатады. Арнайы уәкілеттік берілген мемлекеттік органдардың жанында құрылады және төтенше жағдайлардың алдын алу мен олардың жоюдың мемлекеттік жүйесіне енгізіледі. 16-шы бап. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы жариялылық және ақпарат. Табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы ақпараттық ұйымдар қызметінің қаншалықты қатерлі және зиянды екені, қажетті қауіпсіздік зардаптар төтенше жағдайлардың алдын алу мен оларды жою болып табылады. Бұқаралық ақпараттар құралдарына байланысты және хабар беру жүйелері арқылы жариялау тиіс. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында ақпаратты лауазымды адамдардың жасырып қалуына, мезгілінде берілмеуіне немесе жасалған ақпарат беруіне жол берілмейді. Мемлекеттік органдарды ақпараттық техникалық жағынан қамтамасыз ету мақсатында төтенше жағдайлар жөніндегі республикалық автоматтандырылған ақпараттық басқару жүйесі құрылады. 17-ші бапта. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласында білімді насихаттау, халық пен мамандарды оқытып үйрету болып келеді. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы білімді насихаттау ісін арнайы уәкілетті берілген мемлекеттік органдар мен қоғамдық белсендіктер жүзеге асырады. Білімді насихаттау үшін бұқаралық ақпараттар құралдарын пайдалана отырып насихаттайды.
сонымен қатар халықты үй оқытып үйрету, мектеп жасынан баста дейінгі мекемелер және басқа да орта білім беретін мекемелерде жұмыс орындарда тұрғылықты жерлерді ұйымдастырылады. Ол мамандарды оқытып үйрету орта білімнен кейінгі және жоғарғы білім беру білікті арттыру және кадрларды қайта даярлау ұйымдарында да төтенше жағдайлардағы іс-қимыл дайындау және азаматтық қорғаныс орталықтарында жұмыс орындарындағы ұйымдарды жүргізеді. 18-ші бап. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар саласындағы қорғану шаралары. Табиғи және техногенді сипаттағы жағдайлардың пайда болған кезінде қатер төнуін, шығындар мен залалды мүмкін бойынша барынша азайту үшін мынандай қорғану шаралары жүзеге асырылуы тиіс. Бірінші, сейсмикалық жағынан берік құрылыстар салу, үйлер мен ғимараттардың сейсмикалық беріктілігін күшейту. Екінші, гидротехникалық және инженерлік геологиялық қорғану шаралары. Үшінші, көлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету және көлікте төтенше жағдайларды болғызбау үшін коммуникациялық жүйелерін жетілдіру. Келесі, қауіпті өндірістік объектілердегі қорғану шаралары, өрттегі жарылыстарға індеттер мен малдың жұқпалы аурулары, ауыл шаруашылық өсімдіктері мен орман кесілдіктері мен зиянкестер зақымдауының жол бермеу шаралары. Арнайы уәкілеттік берілген органдар міндетті үш күші бар нұсқаларымен көздеген басқа да шаралар жүргізіледі. Ұйымдар мен азаматтардың төтенше жағдайлардың пайда болу қатеріне байланысты қызметті Қазақстан Республикасын сақтандыру міндеті түрінде түрлері туралы заңнамалық актілердің талаптарына сәйкес сақтандырылуға тиіс. 11-ші дәріс. Табиғи және техногенді сипатта төтенше жағдайларды жою. Яғни бұл жерде 19-шы, 20-шы, 21-шы, 22-шы, 23-шы баптар қарастырылады. 19-шы бап. Табиғи және техногенді сипаттағы жағдайларды жариялау. Бұрын бекітілген жоспарларға сәйкес төтенше жағдайларды алдын ала жариялау керек. Яғни табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар болғаны жайлы, оның қаншалықты жаңағы зардабы халыққа бар екенін, оның алдын алу шаралары туралы қысқаша ақпараттық бұқаралық ақпараттарда жариялау тиіс. 20-шы бап. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайларды жою жөніндегі бірінші кезекте жасалатын іс-қимыл. Бұрын бекітілген жоспарларға сәйкес төтенше жағдай аймағында орналасқан авариялық құтқару қызметтерінің күші мен құралдарын тарата отырып, уәкілетті органдардың аумақтық органдарымен бірлесіп, жергілікті атқару органдарын және ұйымдардың басшылары табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайларды жою жөнінде бірнеше кезекті іс-қимылдар ұйымдастырылады. Бірінші кезекте жасалатын іс-қимыл халықты төтенше жағдай аймағынан орташа көшіру, ұйымдардың қажетті материалдық техникалық ресурстарын жұмылдыру, іс жүргізуі мүмкін. Авария, зілзала мен апат болған объектілерді жұмысы тоқтатылады, немесе қысқартылады. Сонымен қатар ұйымдарды жұмыс режимі өзгертіледі. Адамдардың жүріп тұруымен жүктердің тасымалдауы шектелінеді, яғни карантин енгізілуі мүмкін. Сонымен қатар құтқару авариялық қалпына келтіру жұмыстар жүзеге асырылады. Қоғамдық тәртіппен объектілерді қорғау қамтамасыз етіледі. Төтенше жағдайлар аймағында тағайындалатын төтенше жағдайларды жою салалары Қазақстан Республикасының үкіметі белгіленген төтенше жағдайлар сыныптау
негізінде айқындалады. Жеке және заңды тұлғалардың мүлкін реквизициялау жөніндегі іс-шаралар табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайларды жою жөнінде бірінші кезекті іс-қимыл туралы жоспарда көзделген. 21-ші бапта табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлар жою кезінде шұғыл медициналық жәрдем көрсету. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайларды жою кезінде шұғыл медициналық жәрдем қызметі дереу іске қосылады. Ал ол кезектіліксіз болған жағдайда ортақ мемлекеттік органдардың және ұйымдардың медициналық күштері мен құралдары тартылады. Яғни біз негізі төтенше жағдайға табиғи болсын, техногенді болсын барлығына дайын болу керекпіз. Егер төтенше жағдай болған жағдайда медициналық көмекті міндетті түрде алғашқы көмек көрсетуді үйрену керекпіз. Себебі адамның өмірі алғашқы минуттары ең маңызды уақыт болып есептеледі. Егер уақытында біз алғашқы көмек көрсетпесек, онда зардап шеккен адамдардың өмірінен шығын, яғни адам шығыны өте көп болуы мүмкін. Мысал ретінде өрт алатын болсақ, ол тұрғын үйдегі өрт, иә. Өрт болған жағдайда егер шұғыл жаңағы алғашқы көмек көрсете алмайтын болсақ, онда жақын адамдарымыздан айырылып қалуымыз мүмкін. Сондықтан ең бірінші алғашқы сіздерге қойылатын міндет ол тек жаңағы органдарға ғана емес, тиісті емес, сонымен қатар біздің барлық адамзатқа берілетін басты міндет ол жақындарымызды және адамның өмірін сақтап қалу. Ол алғашқы көмек көрсетуді біз білу керекпіз. 22-ші бапқа келетін болсақ, авариялық құтқару қызметтері. Авариялық құтқару қызметтері техникамен, арнаулы жабдықтармен құтқару және авариялық қалпына келтіру жұмыстарына қажетті құрал саймандармен, аспаптармен жарықтандырылады. Еңбек ету қаупі жоғары болуына байланысты құтқарушылар Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес ерекше мәртебе беріледі. 23-ші бапты. Табиғи және техногенді сипаттағы төтенше жағдайлардың аймақтарында төтенше жағдай режимін енгізу. Яғни жағдайды тез арада тұрақтандыру үшін, заңдылық пен құқық тәртібін қамтамасыз ету үшін, қажетті құтқару авариялық қалпына келтіру үшін, жұмыстарды жүргізу жағдайында жасау мақсатында табиғи және техногенді сипаттағы жағдайлар аймақтардың жағдай режимі енгізілуі мүмкін. Төтенше жағдай енгізілген басқарудың ерекше түрлерін белгілену, азаматтардың жекеленген құқықтар мен бостандықтарын шектеулі, Қазақстан Республикасының заңдарында көзделген басқа да шараларының қолданылуы мүмкін. 12-ші дәріс. Яғни табиғи және техногенді сипаттағы жағдайлардың жойылуы.